Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Міне, бүгін мен пайдасы жоқ бір видео салайын деп тұрмын, өйткені іссапарменен Қалбатауға кеткелі жатырмыз. Бүгінгі менің бір күнім, осы видеоны салғаны жөн көрдім. Міне, таңғы сағат 7, біз үйден шығайық деп жатырмыз. Алла қаласа, таксиге отырдық, келе жатырмыз деп. Кім? Қазір тағы бір мұғалім бар. Иә, айттым келе жатырмыз деп. Таксистке қазір ақша төлейміз. Марат, нөміріңді айтшы, жалмауыз. Жүз, сен сол приколды білесің бе, Тик Токтағы? Білмейсің бе? Анандай орыс қой, короче, такси заказ береді, содан кейін ана Яндекстен заказ береді, одан 1050 теңге болады. Келгеннен кейін таксист айтады, 1500 дейді. Анау айғайлайды таксистке, соны айтады: «Нөміріңді айтшы, ей, жалмауыз», — деп. Соны ыңғайсызданып отырып айтады, соны дальше айтсай. Марат, сен спокойно айта беретін, қызық екен. Соны алады да, такси салып, сырт еткізіп, видеоға салып алады да, Тик Токқа сала салады ғой. Немене? Арт жақ кең ғой. Кабинеттің жабдықталуының өзі қандай керемет! Бізде де қазір осындай болып жатыр оформление. Сол номерді мынаны қалай ағартады? Алады ғой. Ойбай, алынбайды ғой. Міне, біз олимпиададан шықтық, енді Абай гимназияның актовый залында отырмыз. Қазір бүкіл мұғалімдердің шыққанын тосып отырмыз. Құрметті менің көрермендерім, міне, Дария деген менің досым, болашақ ютубер. Ол кісі менен бұрын курста бірге оқығанбыз, содан бері қаншама жыл доспыз, әлі күнге дейін достығымыз жарасқан, жақсы бір жұппыз. Құрметті менің көрермендерім, міне, біз Абай гимназия мектебінде жүрміз. Дәлізіндегі оформление керемет жақсы екен, сіздермен бөлісуді жөн көрдім. Бүгін менің пайдасы жоқ видеомды қабыл алыңыздар. Биыл өтіп жатқан мұғалімдер арасында бірінші 10 сайыстың кезеңінде осы екінші дәрежелі қалай десем екен, марапатталғанымыздың өзі жақсы. Құрметті менің көрермендерім, міне, сайысымыз аяқталды. Енді тағы бір клиенттарымызды алып, үйге қайтайық деп Қалбатаудың көшесінде келе жатырмыз. Бүгінгі сайыс өте тартымды болды. Бұл мұғалімдерге арналған олимпиада. Содан Ардақ Әлбековна екінші орын алды. Өте қуанышты көңіл күйдемін. Бүгін үйде болмағандықтан, сіздерге пайдалы ақпарат бере алмай қалдым, бірақ менің видеомды көріп, кейбір жерлерінен пайдалы ақпарат көруге әбден болады. Міне, менің құрметті көрермендерім, біз үйімізге тақап қалдық. Алла қаласа, бізде Қалбатау бізден 160 километр, Марат, 150 километр жерге. Міне, таңертең кеткенбіз. Просто мен соткам отырып бара жатыр, содан кейін видеомның соңын түсіріп алайын деп жатырмын, видеомның соңын түсіріп алайын деп жатырмын. Міне, таксист отыр. Нөміріңді айтсай, дальше айтсай. Сіздермен бірге болған Ардақ Әлбековна.